Арыста ерекше күтімді қажет ететін балаларға арналған коррекциялық орталық ашылды. 50 балаға шақталған мекеменің салтанатты лента қию рәсіміне қала әкімі Гүлжан Мамытқызы қатысып, мамандардың жұмысына сәттілік тіледі. Мекемеде сөйлеуінде ақыл-ой дамуында тежелуі бар балалар ем-дом қабылдайды. Толығырақ тілшіміз Индира Есентайдың бейне материалында. Бүгінде Арыс қаласында мүмкіндігі шектеулі 400-ге жуық 18 жасқа дейінгі бала бар. Ерекше күтімді қажет ететін балдырғандар үшін үнемі ем қабылдап, мамандар көмегіне жүгініп отыру маңызды. Осы орайда 48 жылдан бері медицина саласында жұмыс істеп, халық алғысына бөленген Гүлбахрам Ерімбетова Арыста алғаш рет мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған орталықтың негізін қалады. Қазірдің өзінде аталмыш мекемеге 31 ата-анадан өтініш түсіп үлгерген. Кәсіпкер өзін ғана емес, қарамағындағы 15 қызметкерді де жұмыспен қамтып отыр. Олар дефектолог, психолог, логопед, педиатр және тағы да басқа мамандар. Алдағы уақытта ем алушылар қатары артса, тағы да қызметкерлерге деген сұраныс артатынын жеткізді. Аталмыш мекеменің тағы бір ерекшелігі балалар күнделікті қымыз қымыран ішіп, ауыздары аққа тимек. Бұл олар үшін өте пайдалы болмақ. Осы орайда кәсіпкердің ісі дөңгелеуі үшін демеушілердің де игі істерін атап өтеу қажет. Олар орталықты күнделікті ет, сүт өнімдерімен қамтып тұрмақ. Арыс қаламызда өте мынандай жаңағы айтып отырған дамуы тежеулеген балдар көп. Содан кейін мен таныстарым, туысқандарым алыс шетелдерге, жақын шетелдерге барып емделіп, мына отырған облыс орталығына барып, оның барлығы қиыншылық туғызып, уақытылы емін аламастан қаражаты болмай жатқандықтан мен осындай ой келді маған, осы Арыста неге ашпасқа деп. Сонымен қала әкімі Гүлжан Мамытқызына бардым. Осындай аша қалай болады деп. Ол кісі қуанып өте құптап, ашаңыз болады деді. Сөйтіп, осы бүгінгі енді ашылуы болып атқан. Біраз екі айдан бері іші сыртының барлығын өзгертіп, санитарлық нормаға сай қылып, дайындап отырмыз. Демеушілер бар ғой. Сондай кісілер етпен, қымыз, қымыран, сүт, айранмен қамтамасыз етіп отыр. Енді ол кісілердің қаншалықты демеушілік жасайтынын білмеймін. Енді мемлекеттен бөлінеді деп отыр ғой. Әлеуметтік қамсыздандыру орталығының қызметкерлері келіп жәрдем беріп жатыр, ақыл кеңесін айтып жатыр, әкімшіліктен келіп айтып жатыр, барлығы демеу жасап жатыр. Келешекте мемлекеттен бөлінсе қиыншылық туғызбайды. Рахметімді айтамын осындай кісілердің барлығына жәрдем беріп жатқан, ақыл кеңес беріп жатқан. Мамандар, тәжірибелі мамандар, осында бірнеше жыл істеген коррекционный орталық бар, сол жерде істейтін мамамен келістік, дефектолог, психологтармен тәжірибелі. Одан кейін Шымкент қаласынан таныстық, ол аптасына 3 рет келетін болды бұл жерге. ТМС деген аппараттар өздеріңіз білесіздер. Сонымен де айланысатын кісі бізге келісті осында келуге. Иммунитетін көтеру үшін қымыз қымыран, бір апта қымыран, бір апта қымыз біздің менюімізге, ас мәзірімізге кірген. Сондайларды береміз, ана киіз үй жасап қойдық. Сол жерде қымыран қымыз ойнап жүргенде бірінші завтрактан кейін екінші рет барып, сол жерде күнделікті ішеді. Ол енді демеушінің арқасында, демеушілік жасап отырған кәсіпкердің арқасында сондай қамтамасыз етіп отырмыз. Биыл мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес балалар жылы деп жарияланған болатын. Осы орайда әкімдікке келген кәсіпкерлердің жобалары жіті тексеріліп, өтініштері қабылдануда. Игі істің бастамашысы болған Гүлбахрам Ерімбетованың ұсынған тың дүниесі қала әкімінің көңілінен шыққан. Аталмыш мекеме өз жабдықтарын түгелдей өздері сатып алған, ал әкімдік тарапынан әр баланың басына қаражат төленетін болады. Мемлекет басшысы биылғы жылды Қасым-Жомарт Тоқаев балалар жылы деп белгілеген, соған сәйкес мына Арыс қаламызда жақсы қуанышты жағдай болып отыр. Жеке кәсіпкер өз есебінен ерекше көмек қажет ететін балдарға орталық, коррекциялық орталық ашылып жатыр. Бұл коррекциялық орталыққа қазір айтып жатыр, мәліметке сәйкес 50 балаға шүйір сыйымдылығы бар деп, жатын бөлмесі барлық жағдай бар екен. Соған сәйкес мына бүгін өздеріңізге белгілі қаламызда 65 жылдық, 66 жыл болып жатыр статус алғанына, және теміржолшылар кәсібінің мамандарының күндеріне орай осы қаламызда қуаныш жағдайы болып жатыр. Мен біріншіден осы кәсіпкерімізге үлкен рахметімді айтқым келеді, өйткені біздің қаламызда 18-ге толмаған 400-ге жуық
балдарымыз бар. Осындай жағдайдағы көмекті қажет ететін дамуы тежелген балдарымыз бар. Сол балдарымыз сауығып, дені сау болып, осы жерден білімін алып, ары қарай өз жағдайларын дамытады деген сенімдеміз. Арыс қаласында бірінші рет ашылып отыр. Ерекше күтімдегі балдар Шымкент қаласына, Түркістан қаласына, сол басқа қалаларға бар ем алып жүрген. Одан бөлек өзіңіз білесіз, біз былтыр осы Арыс қаласынан тең қоғам, мүмкіндік шектеулі балдарға арналған тең қоғам орталығын ашқанбыз. Сол тең қоғамға 230-дай бала барып жүрді. Бүгінгі таңда енді білімін алып, сауатын ашып, өзінің ерекше күтімдерін алып, мына орталықты алатын болды. Соған үлкен қуанып отырмыз. Одан бөлек жақын арада тағы да осында орталық бір кәсіпкеріміз ашамыз деп отыр. Оны да біз күтіп отырмыз. Өйткені біздің балдарымыздың осы күтімі керек болу үшін осындай орталықтарды ашуды көбейтіп отырмыз. Бұл кәсіпкерге бұл кісілер жабдықты барлығын өзі дайындады. Біздің тараптан әр балаға күндігіне қызмет жасаған үшін қаржы алып тұратын болады мемлекет тарапынан. Мемлекеттік заказ есебінен. Бұл жерде қазір барлық жағдайды қараймыз. Өйткені мемлекеттік тапсырыс есебінен қандай қызметтерге жасайтын болса, ол алған қызметтеріне тегін келеді. Ал ол қызметтен бөлек тағы да қосымша алам десе, ол ата-аналардың келісімі бойынша жасалатын болады. Алатын қызметтеріне байланысты. Екі есе одан басқаша қызметтер алатын болса, оны ата-аналар өз еркінде ал, бірақ тегін болады. Арыс қаласының тұрғыны Айткүл Бектасованың 6 жасар немересі бар. Денсаулығында кінәраты бар балақайды осы уақытқа дейін кейіпкеріміздің апармаған жері жоқ. Дегенмен ұдайы сапарға сабылу кейуана үшін оңайға соқпайды. Кейде қаражат жетіспей қолбайлау болатын сәттер де сұрасқан. Осыдан бірнеше ай бұрын әкімдікке осы мәселе бойынша кіріп, өз өтінішін жеткізіп, көп ұзамай орталықтың ашылуы қуанышымды еселеуде, дейді ақшаулықта. Бұдан кейін қашықтағы қалаға қатынамай-ақ, өз мекенімізде ем қабылдаймыз деп сөзін аяқтады. Баламызды Алматыға апардық, Шымкентке апардық, Түркістанға, қай жерде жақсы десе санаторияларға барып жүрдік оңалту орталықтарына. Бірақ бала жаман болған жоқ, ояқтардан жақсы тәртіпке түсіп, кішкене сөйлейтін болып, неғып келатыр, екпе келатыр бала. Бірақ бізге жақын жерден керек болды. Сол үшін әкім қаныңға кіргенбіз, 5-6 адамы болып, сөзіміз жерге тастаған жоқ. Енді мұна оңалту орталығын ашып беріп жатқанына біз өте қуаныштымыз. Құда қаласа, осы жерден балдарымыз жақсы болып, білім алып, өз деңгейінде болады деп ойлаймыз. Сенім артамыз. Бала жарқын өмірдің бастауы, ұлт болашағы. Кез келген мемлекеттің өміршеңдігін білдіретін де өсіп келе жатқан ұрпақ денінің саулығы күтімі. Сондықтан бала денсаулығы әрқашан басты назарда. Индира Есентай, Ғалымжан Ерназар, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.